Жұмысшылардың жалақысын өсірген жұмыс берушіге сатып алу кезінде жеңілдік қарастырылып, мемлекеттік қолдауда басымдық беріледі. Президент өз жолдауында үкіметке жұмысшылардың еңбекақысын көтеру үшін бизнесті ынталандыру шараларын әзірлеуді тапсырды. Бұдан бөлек, ұлттық қордың активтерін қалпына келтіру үшін бюджеттік ережеге көшуді жеделдетуді жүктеді. Мемлекеттік қаржыны тиімді басқару жүйесін әзірлеуді міндеттеді. Осы және өзге де мәселелерге туралы сарапшылар не дейді? Әріптесім Асылбек Тойбек пікірлерін біліп қайтқан еді. Назарбаев мектебінің 10-шы сынып оқушысы Санжар Бейсенәлі президенттің дарынды балаларды қолдау керек деген ұсынысы қуантты дейді. Ол химия пәні бойынша халықаралық олимпиадалардың жеңімпазы. Соңғы рет ел намысын Жапонияда ұйымдастырылған білім додасында қорғап, күміс медаль жеңіп алған. Президентіміз өз жолдауында біз сияқты дарынды балаларды қолдау керектігі туралы айтып кетті. Мен оған өте қуаныштымын, және де ризамын. Осы сөздер бізді тағы да басқа да жетістіктерге жете беруге жігерлендіреді. Және де еліміздің болашағына деген сенім береді. Ал ұлттық ғылыми кардиохирургия орталығы директорлар кеңесінің төрағасы Бексұлтан Тұтқышев президенттің қазіргі таңда қауіпті дерттен барынша қорғану туралы айтқан сөздері көңілге жақты дейді. Әлемді әбігерге салған вирустан қорғану үшін қазақстандық ғалымдар көптің алды болып вакцина жасап шығарды. Қазір қазваққа өзге мемлекеттерде сұраныс білдіріп отырған көрінеді. Енді тек елдің саулығын ойлап, екпалуға қарсы болып жүргендердің жетегінде кетпеу керектігін мемлекет басшысы жолдауда баса айтты. Антиваксердің соны жағдайын айтты. Оларға, олар жауапкершілікке тарту керектігін. 4-5 ай бұрын біз күнде примерно сол 900 1000 2000 адам болды. Біз 7-8 мыңға дейін күнделікті аурудың шығуы. Адам өлімі бұрын 20-30 өлім болушы еді. Қазіргі осы кейінгі 3 айдың ішінде күнде 120-170 адам қайтыс болып жатыр. Осы антиваксерлер ой керек емес, анау мынау статистиканы соларды соның үшін жөнге келтіру соларды. Президенттің өз жолдауында экономиканың негізгі тірегі бизнесті қолдау шараларын жалғастыру бойынша берген тапсырмасы өте орынды деп санайды Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасының орынбасары Олжас Ордабаев. Айта кетейік, Қасым Жомарт Тоқаев қарапайым заттар экономикасы және бизнестің жол картасы бағдарламаларының мерзімін 2022 жылға ұластыру туралы шешім қабылдады. Бұл мақсатта кемінде 1 триллион теңге бөлінбекші. Мы безусловно приветствуем это предложение главы государства. Президенттің бағдарламаларды әрі қарай жалғастыру туралы шешімін қолдаймыз. Өйткені кәсіпкерлер бұл бағдарламаларға белсенді қатысады. Әсіресе мемлекет басшысының ауыл кәсіпкерлерін қолдау керектігі туралы айтқаны қуантты. Дәлірек микроқаржы ұйымдары арқылы қаржылай қолдау көрсетуге мүмкіндік жасау керектігі өте орынды. Себебі ауылдық жерлердегі шағын және орта бизнес өкілдеріне банк арқылы жұмыс істеу қиын. Сонымен қатар жолдауда мемлекеттік қаржыны жұмсау және оны бақылау тәртібіне үлкен мән берілді. Ұлттық қордың қаражатын үнемдеп тиімді жұмсау туралы сөз болды. Ең бірінші орында президент ең алдымен экономикалық мәселені назар аударды. Экономикалық бастамаларды несептен, себебі бүгінде Қазақстан үшін қазір өзекті мәселе ол экономиканы реттеп, экономикалық тұрақтылық бір бағытқа аударту. Еліміздегі мемлекеттік қаржыны басқару тұжырымдамасына қатысты, яғни бүгіндегі ұлттық қордан бөлінетін ақшаның тиімділігін реттеу, сонымен қатар мемлекеттік бюджеттен бөлінетін ақшаның жағдайы бақылау деген сияқты мәселелер көтерілді. Ұлттық қор аударымдарды нақты реттемейтін болса, аз ғана жылдың ішінде ол сарқылып, тіпті ұлттық қордың түбі көрінуі мүмкін. Ол жинақ ретінде келешек ұрпақ үшін қызмет жасауы керек. Тағы бір маңызды мәселе бұл ақша несие саясаты бойынша ұлттық банк нақты инфляциямен күресу жұмысын қолға алуы керек. Сол жерде ақша массасының көптеп басып шығарылғандығы тілге тиек етілді. Бұл президент жолдауында көтерілген бастамаларға әр сала мамандарының білдірген пікірі. Барлығының ойы осы жолғы жолдау мемлекетіміздің бүгінгі және алдағы уақытта атқаруға тиісті іс-шаралардың бағдары болды дегенге саяды. Жалпы мамандар еліміздің өркендеуі жолындағы ауқымды сын тегеуріндерді еңсерудің мүмкіндігі және соны жолы деп бағалап отырғанын аңғардық. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Нұрлан Өтеген, Ринат Утеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Сұлтан.